Эфирде Татарстанның күні күншығыш хабарлары. Студияда Гүлназ Гизатуллина. Исәнсіз. Бүгінгі программада. Дәрісләр арасында іштимағи файдалы іш. Студентлар қор ұйымларын жастартырға, юлшыларға ердемге шықты. Шимбе үмәсінде кімнер қатнашты? Бүлек үміт етіп түгіл көңіл қошуы бойынша іштілер. Волонтер ханымлар харбилерге ұзату үшін керек керақлар түгі білен шоғырлені. Бір юлы 13 тоқтада шахмат ойнадылар. Мәктәп оқушылары Россия кубығы жеңушісі білен ұшырашты. Танылған спортшыны кім жеңуге ерішті? Студентлар шәһәр хезмәтләренә ярдәмгә чыкты. Югары һәм урта махсус уку йортлары студентлары көрәкләр белән коралланып территорияләренә кардан чистартты. Язгы кышкы өмә нишек үтте? Алдагы материалда. Жиһанда яз, әмма урамда әле кыш. Берничә көн дәвамында яуган кар юл хезмәтләренә эшне арттырды. Шуңа да урамнарны чистартуда студентлардан ярдәм сорадылар. Коммуналь хезмәтләр тротуарларны һәм юлларны җыештыру белән мәшгуль булган арада студентлар скверлар һәм җәйлеләр юллары кебек җәмәгать киңлекләрен тәртипкә китерде. Бигрәк тә эскәмия һәм урналар тирәсен җентекләп чистарттылар. Үтенешкә аңлаешлы карадылар, үз эш кораллары белән чыктылар. Көрәк җитмәүчеләрне экология һәм цикләндерү департаменты тәэмин итте. Нефть институтыннан тыш урамнарны чистартуга политехника, сәүдә икътисад техникумнары, инновацион университет, КНИТУ, КАИ филиалы һәм физкультура көллияте студентлары җәлеп ителде. 180-нан артык егет 9 шәһәр ноктасын чистартты. Леногорскида урманнарны янгын куркынычсызлыгы шырына әзерләү турында фикер алыштылар. Утырышта Леногорск урманчылығының узган елғы ішшендігіне юмғақ ясалды. Шырада Татарстан урман хыжалығы министры Равель Кузюровта қатнашты. Урманнар Леногорск районы территориясының 26% билеп тұра. 22-ші елда яшілікні тұрғызу бойынша ішлер 250 гектардан ортақ майданда. Экологик ресурсларны соқлау бойынша шаралар 500 гектар тересі территорияда өткерілген. Отырышта урман отырту үшінің жетерлік дәрежеде олып барылмауы белгіленді. Оғаш материалларын соту планы да өтелмей. Себебім Татарстан сотып алушыларына оғашының көп көлемде керек болмауы. Район баштығы Рағат Хусейнов проблеманы Халит Уюллары білен ортақлашты. Строитель нашего района уже там где-то бизнесмены пытаются на Украине зарабатывать деньги, строить, кому-то на субподряд заходить, где что идет. За Татарстаном, тем более Лисичан закреплен. Посмотрим, может тоже со временем надо будет там не только бесплатно строить, но может когда жители заработают, когда наступит мир, они захотят им сами строить и что-то, материалы покупать. Урман хужалығы министры Леногорск урманчыларының ішін қанағатленірлік деп бейледім. Білгішлерге яңған қорқынышсызлығы шырына әзірлік бойынша қойбір көрсетмелерін жеткірді. Равиль Кузюров хабар еткенше, март айында урман яңған сөндіру станцияларын текшіру башланашақ. Оларыны министрлік һәм Идел бойы федераль округы бойынша урман хужалығы департаменті білгішлері өткерешек. Отырыш урманчылықының яхшы қызметкерлерін бүләклеу белән тәмамланды. Әлмәтнең түгүшчеләр батальоны хәрбиләр өчен кирәк-яраклар түгү белән шөгыльләнүче волонтерлар үзләрен әнә шулай дип атый. Тактик носилкалар, кием салу, флистан эшләнмәләр, буларның барысында бирдә тегәләр. Әле күптән генә волонтерлар бина эзләйдем, хәзер исә түгү машиналары артында армый-талмый эшлиләр. Цехта тегу машиналары бір тоқтаусыз тікілді. Әлігі ханымнар хатта бейрем мәшақатларын да шетке қойдым. Өзі бізнікілер үшін тігебіз түркі мәғзалары, Россия солдатлары үшін кейімлер тігем. Араларында 74 яшлік Маршида Захардинова да бар. Ол күн сойын софта. Мобилизация башланғашта маскировкалау етмелері осы башлайым. Тігушілер жиы турында білдіруге оққаш, қызы Раушания білен тігушілер батальонына келем. Волонтерлар өзлерін нәқшулай отты. Өзібізнікілер үшін тігебіз волонтерлар түркімі Ассоль қафысында ішшенлік башлайым. Өзләрі де носилкалар тігерге үйрені, башқаларыны да үйретелер. Ол вақытта олар бинаға тігу машиналарына мұқтаж болам. Хазір ісе барысы да бар. Машиналар ғоди түгіл, тығыз тұқыманы да түгіші сәнәғәт машиналары. Оларыны хайриешілер сотып оларға ердәм еткен. Берді ішкі кием талстовкалар, башлықлар тігелер, харбилерінің ихтияждарын істе тұтып, орми-толмай ішілер. Хотын-қызлар берді көңіл құшқанша, 6 сәғат бұшлай ішілі. Бар тек біргіне ирад оларға ердәм етем. 12 яшлік Максим каркасыз носилкаларыны жию бойынша ұстап, шылай оқ әзір продукцияны түру білен де шығырлені. Әлгі хатын-қызлар езілеген башлық кейім салым тіккен, дестелеген насилкалар ясаған. Олар қолдан келгенше, олға табада үшілерге әзір. Әмі келесі елға беремлерге солдатларының туған яққа қойтулары қам, қарби жойланмалар түгіден тұқтау, олар үшін ең яқшы бүлек болашақ.
Лениногорскида юнармии харби патриотик харакатына кушылушылар онт кабыл итті. Олар барысыда шахар хам ауыл мәктепләр окушыларым. Егіт қызларға бүкінні тонықлықлар хам білгілер топшырылдым. Тонтана исе Россия герои Домир Исламовка бағыштанды. Бір ел ілік мақсус харби операция барышында харби бұрышын өтегенде оның ғымыры өзілді. Еш армияшылерге бағышлау барлық қағидалар бойынша ұзды. Тантана алдыннан залға дәулет әлемнәрі кіртілді. Равнение на государственной флаге Российской Федерации и Республики Татарстан. Смирно! Гимнар яңғырағаннан соң балаларға харби харакатларда қатнашушы мәғариф идарәсе начальнигі һәм еш армияшыларының Лениногорск штабы вәкиле мөрәжәгать итте. Перед лицом своих товарищей торжественно клянусь. Всегда быть верным своему отец. Яшар мешенің тонтаналы онтын 17 яшлык Андрей Панакшин оқыдым. Әлгі харакетке ол 2 ел элек кушылған. Бұйгетке командирларға хос сифатларыны узында бұлдырға ердем еткен. Яш армейшілер софына Лениногорскінің 50 үсмірі қабыл етілді. Харакетке 8 яштан алып, 18 яшка қадар кушылырға мүмкін. Район бойынша ол 400-дан артық яш үсмірні өз ішіне ала. Отрядлар Лениногорскінің хар мәктебінде бар. Елизавета Фединада харакетке кіріге болған. Ол яш армейшілерінің нәрсе білен шұғырләнулерін әліге көз алламай, әмі оларының барлық іштерінде де актив қатнашырға әзір. Узған ел балалар ижаты үзегіне юнармия юрты есімі берілген, береде яш армейшілер штабы да орнашқан. Харакетті қатнашылар ісе Россия реестрына кіртілі. Бағышты оқысаларында бүлеклерді топшырылды, ғытуа нормаларын өтеушілер мақсус білгілерге лайық болды. Яш армейшілер патриот қына түгіл, физик йоқтанда әзірліклі болырға тиеш. Яш патриотларыны олда зұр ішілер күті. Олар волонтерлық білен де шұғылленелер, харби патриотик спорт шараларында қатнашалар, құрал білен іш итерге хам бірінші медицина ердемім көрсетірге де үйренелер. Егіз әлі әнилер, хатын-қызларға юл харакаты именлігі бойынша білгішлер әне шулай мұражаға деттім. Әлметтің 56-шы балалар бақшасында юл харакаты қағайдаларын білу бойынша бейгі ұздым. Автоинспекторлар, юл харакаты именлігі учрежденісі білгішлері, мәғариф идарәсі қызметкерлері, хатын-қыз машина үртішілер хам жәйілілерден имтихан қабыл етті. Сәлемлеулерден соң жәйлілер һәм машина йөртүчеләр командалары интеллектуаль бәйгедә очраштым. Юл хәрәкәтендә кем кагыйдәләргә буйсынам? Әлеге сорау яңа борылыш алды. Автоинспекторлар статистикасы һәм хәрәкәттә катнашучыларның шәхси күзәтүләре буенча да законга буйсынучылар шоктый, әмма хокук бузучылар да җитәрлек. Резида Фәсхәтдинова фикеренчә, төп юл проблемасы ул хәрәкәттә катнашучыларның бер-берсен хөрмәт итмәве. И пешеходы бывают, и водители бывают. Много водителей, которые подрезают. Көп кенә машина йөртүчеләр бер-берсенең юлын кисә, җәйлеләр дә юл аша ашыкмыйча атлый, көтмәгәндә машина каршысына чыгучылар да булгалый. Очень вальяжные идущие по пешеходному переходу. Такое тоже бывает. И перебегающие дорогу тоже. Кагыйдәләрне балачактан ук тәрбияләү яхшырак. Резида Рурартына 12 ел, әни стажы исә 2 елдан артык. Егезәле әниләр бәйгесенә ул 7 яшьлек кеше улы белән килгән. Оештыручылар катнашучыларга дистәләгән төрле сынау әзерләгән. Юл харакаты кагыйдаларын тикшерүдән алып, конструкторлар ярышына кадәр оештырылды. Бер этапта катнашучыларга барлык юл харакаты кагыйдалары буенча самокатларда узышырга, икенчесендә юл билгеләрен категорияләр буенча ойырырга кирәк иде. Урам макетындагы хаталарны да төзәттеләр. Гөлшат Гайфуллина туганының кызына ярдәмгә килгән. Гүлшат күнне 10 мың адым ұзарға тұрша, оларыда да көп күнә хақық бұзышыларын ұшырата. Переходим дорогу, смотрим налево, направо. Юл аша шыққанда оңға солға қорыйбыз, баланың қолын ышқындырмайбыз, юлда иқтибарлы болырға кереклік нәйтәбіз. Смотрел на дорогу, внимательно бол. 56-шы балалар бақшасы мөдире Светлана Степанова бұл бәйгедә жәйлеләр командасында болыр иде. Хокук бұзмаушылар турында күрсәткечләр аның учреждениесенә дә кагыла. Әтиәниләр кагыйдаларына үтти, балалар да алардан үрнәк ала. Әмма шәһәр урамнарында тәртип бұзышы күзенә чалынса, ул бик борчыла. Ты каждый раз бывает. Онда ишраклар еш була, мин үз-үземне кайгыртам, сумкама киемене яктылыкны кайтарышы стикерлар беркетем. Әлбәттә, юл йөрү кагыйдаларын үтәргә тырышам. Соблюдать барлық сынаулардан соң жюри кеңесшілесіп, достық жеңді деген нәтиже шығарды. Һәр қатнашушыға бөлекләр тапшырылды.
Әлмәт картиналар галереясында бір юлы екі көргәзмау ұшылдым. Екі яруста 100-ден ортақ ижатшы орын алған. Біріншісі Қозан Рассама Рүстем Хужин картиналары. Шул рәуішті Әлмәтті дәм, язғы караплар шүрі жеттім. Галереяның юғары қотында есем, ғасыр юбилярлары фон экспозициялары орнашқан. Көргәзмау ұшылышында біздің ижат түркімі де қатнашты. Вспоминаю свою родную деревню, вспоминаю свою бабушку, когда я к ней приезжала. Приятные такие воспоминания. Музыка күлеті студенты Диана Закирова түркімдәштәрі білян уақытына көңілі де файдалы да оздыру яқылым. Оларның сәңғат тарихы фәні бұйылы картиналар галереясында Рүстем Хужин көрмәзәсінде оза. Экспозицияға 70-тен артық әсер қойылған. Бұл күнні студентлар хам башқа сәңғат сүйешілер ұстаның лекциясында тыңлай алды. Не случайно мы указали годы жизни художников. Галереяның икінші ярусында ғасыр юбилярлары сериясынан ішлер орнаштырылған. Исен бұлсалар оларның авторларына 100 яш толған болыр едім. Рәсімлер негізді соцреализм жанрында тәғдим етілген. Береде 40-тан артық картина бар. Екі көргәзмені де ой ақырына қадар қарарға мүмкін болашақ. Оңыш сірлері білен ұртақлаштым. Шахмат бойынша Россияның спорт ұстасым. Фиде мастерам, йоқташыбы Зәрина Шафигулина Зәйнің шахмат түгерегінде шығырләнушілер білен ұшыраштым. Көрніклі спорт ұстасым, еш шахматшыларға ойынның нішкәліклерін жеткердім, жеңуге ирішу юлларын көрсеттім. Ұшырашуда менің қызметташым Ғаділя Бұрхановыда болып қайтты. Яқташыбыз шахмат бойынша Россия спорт ұстасы Зәрина Шафигулина Зәйнің молайлар қызларына мастер-класс бере. Ол 13 тақтада бір елі ойнау ұсталығын көрсетті. Зәрина бүгінгі күнде Қазанның Иділ бойы спорт туризм академиясында оқи. Шахмат білен қызықсынуы балалар бақшасынан ұқ башлана. Қазір ол Татарстан қатын қызлар хам Россия жиылма командалары ағзасы. Шын спорт ұстасы болуын аның көп санлы кубок медальдары дәлелдей. Занятия шахматами прежде всего развивают усидчивость. Конечно же, плюс шахмат белән шөгыльләнү сабыр булырга өйрәтә. Баш миен яхшы эшләтәм, бу исә тормышта аралашуда уку барышында бик ярдәм итә. Мин әле университетта укканда да аның нәтиҗәсен тоям. Плюс в школе также помогает. Мне и до сих пор помогает в университете. Узган ел ул ТНТ каналында булган вызов телепроектында катнаша. Фән, сәнгать һәм спорт дөньясында танылган 12 йолдыз белән уйнарга туры килә аңа. Бүгенге очрашуда яш шахматчылар Зәрина Шафигуллина белән кара-каршы ойнауларынан қанағат қалдылар. Бір елі 13 тақтада барған ойында 12 партияда Зәрине отты әшахмат түгерегінде шүгірленуші Дмитрий Аксаков чемпионны жиңді. Тағы да көбірек еңалықлар хам топшырулар білен біздің сайтта таныша аласыз. Біз социал шелтерлерді де бар. Хабарлар юлағыз. Бүгінгі мінәшулар. Мен сіздің білен сау болашам. Исен сау болығыз.